Батыс Қазақстан облысы Қазталов ауданы Сарықұдық ауылында тұратын Нетқабыловтар отбасы қарапайым еңбек адамдар. Олар балашағаның жарқын болашағы үшін талмай еңбек етіп келеді. Төрт түлігін өргізіп, кең даланы мыңғырған малмен толтырған бұл отбасы бүгінде бүкіл ауылға үлгі. Жесең ас, кисең киім, ішсең сусын болатын түлікті баптап, пайдасын да көріп отыр. Тіпті бүтін бір ауылды табиғи таза өніммен, қолдың құрт майымен қамтамасыз етіп келеді. Ата кәсіпті жалғаған Нетқабыловтар әулетінің кенжесі Дулат пен жұбайы Әлия жора жолдастың қолқалауымен, туған-туыстың қолдауымен мерейлі отбасы байқауына қатысып, аудандық, облыстық кезеңдерден іркілмей өткен, байқаудың республикалық кезеңіне жолдама алып, жеңімпаз атанған 20 әулеттің қатарынан орын алды. 20 отбасы семьядан іріктеліп, облысқа ауыстық. Облыстан 25 семьядан іріктеліп, осы Астана қаласына келіп тұрған жайымыз. Республикалық. Отбасымда өзіміз 4 бала, бір қызымыз бар, 5 общий. Енді өзімнің отбасымда 6 балам бар. Бекеновтер отбасы да мерейлі отбасы 2023 байқауында топ жарған. Әулеттің ұйытқысы болып отырған Сағызбай ақсақал мен Әлима әжеден 7 ұл, 19 немере, 4 шөбере тараған. 7 ұлдың 7-і де қауіпсіздік саласында еселі еңбек етіп жүр. Ал үлкені Серік бірнеше жылдан бері ерікті түрде қан тапсырып келеді. Мен 89-да жолдасым қан көп кетіп, донорлыққа тапсыртқан. Содан 89-дан бері 94-те тағы қызыма қан көп кетіп, содан кейін өзім ойладым азаматтық борыш деп, содан кейін жылына 3 рет 4 рет тапсыра бастадым. Менен кейін де тағы да інілерім алып, сол семьям отбасымызда 3 үйіміз донорлық болдық. Yeah, содан донор. Осы уақытқа дейін тапсырып, содан 2 жыл бұрын төсбелгі алдық. Күні кеше Елорда төрінде мерейлі отбасы 2023 конкурсының жеңімпаздарын марапаттау рәсімі өтті. Шараға Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева қатысып, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың құттықтауын жеткізді. Құрметті қауым, мерейлі отбасы байқауының жеңімпаздарын шын жүректен құттықтаймын. Бұл төл құндылықтарымызды дәріптеп, ұлттың жаңа сапасын қалыптастыруға жол ашатын маңызды жоба. Биыл мерейлі отбасы ұлттық байқауының басталғанына 10 жыл. Конкурс 2014 жылдан бері дәстүрлі түрде өтіп келеді. Бұл жоба адами құндылық пен отбасы институтын жаңғыртуға, ұлттық тәрбие мен туыстық қарым-қатынасты дәріптеуге бағытталған. 10 жыл ішінде байқауға 20 мыңнан астам адам қатысқан. Әр жыл сайын конкурстың ауқымы кеңейіп, қатысушылардың да саны арта түскен. Жалпы өңірден бізде биыл 3300-ден астам өтінім қабылданып, қазіргі таңда 20 үлгілі отбасы бүгінде салтанатты түрде марапатталып отыр. Дәл бүгін өңірлерден 300-ден артық қатысушылар келді. Жеңімпаздардың арасында металлургтер әулеті, Ұлы Отан соғысы ардагерінің отбасы, тыл еңбегінің ардагерінің отбасылары, ұстаздар әулеті және де басқа да үлгілі отбасылар қамтылған. Бұл отбасылар өнегелі, дәстүрді қалыптастырып келе жатқан отбасылар. 2021 жылы қағидаларға бірнеше өзгерістер енгізілді. 2021 жылға дейін егерде барлық облыстардан тек бір ғана жеңімпаз анықталса, 2021 жылдан бастап барлық 20 жеңімпаз конкурстың лауреаттары атағы беріледі. Сонымен қатар 2021 жылдан бастап байқауға қатысуға өтінімді отбасы мүшелері ғана емес, білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет ұйымдары, еңбек ұжымдары, өнеркәсіптік кәсіпорындар, басқа да заңды тұлғалар бере бастады. Биылғы конкурсқа қатысқан 3344 отбасының 1134-і қалада тұратын отбасы, 2019-ы ауылда, 1391-і көп балалы, 828-і жас отбасы. Олардың ішінде еңбек әулеті, спортшы, шығармашыл, мұғалімдер, патронаттық, қайырымды, кәсіпкерлер, еріктілер, көп ұрпақты және басқа да санатқа жататын отбасылар да бар.